Баршаңызға сәлем, достар! Мен бүгін сіздерге фасоль және кукуруза қосылған салат дайындап көрсетемін. Мен өзім қонақ күткенді жақсы көремін және осы салатты міндетті түрде дайындаймын. Достар, ол үшін бізге огурцы, жұмыртқа, кукуруза, фасоль, майонез және тұз қажет. Огурцымызды осылай кубик қылып турап аламыз. Одан соң жұмыртқамызды кубик қылып тураймыз. Туралған огурцы, жұмыртқамызды ыдысқа саламыз. Оның үстіне кукурузамызды және фасолімізді саламыз. Кукуруза мен фасольді кез келген магазиннен алсаңыздар болады. Және осылай кішкене майонез және тұз қосып араластырамыз. Міне, достар, осылайша салатымыз дайын болды. Дәмді, тойымды және тез жасалатын салаттардың бірі. Міндетті түрде жасап көріңіздер, сіздерге ұнайтынына сенімдімін.